Кинокомпания «Арнас Фильм» представляет. Основана на реальных событиях. Қалайсың, Аружан? Бастадың ба? Итак, всем салам алейкум, ребята, мои золотые, родные, блиняшки из блиняшки. Короче, сегодня начинается урок, только 11 класс в школе. Ой, вообще, нормально, наверное. Короче, вещайте, орысша сөйлеп ше. Бүгін бастауыш класс тамадалар сияқты айтсам. Жоқ, айта берсейші. Бүгін вообще бастауышпен не ғана оқиды, он бірлер ғана оқиды деп. Қойшы. Дауысым естіліп жатыр ма білмеймін ше. Десең, шайып тастасын. В общем, бүгін чисто 11 класс пен бастауыш класстар не істейді екен, мектепке келеді екен. Сол. Соны айтып қояйын деп. Қалай көрініп отыр екен мына жақта? YouTube бастағанбыз ғой. Сол кішкене түсіндіре кетейін енді. YouTube түсіреміз ғой. Алғашқы мемлекеттік өңір ішінде болса да келісетін сұрақтар да бар. Мұқият тыңдап отырамыз. Яғни бірінші сабақ тарих. Біздің заманымызда бұрын Отырар қаласына дейін шығыстың ұлы ойшылы, әлемнің нешінші ұстазы? Екінші. Ұстазы. Бірінші ұстазы? Геродот. Ей. Бірінші ұстазы Аристотель. Аристотель. Екінші. Геродот кім? Геродот тарихтың атасы ғой. Тарихтың атасы екен ғой. Екінші ұстаз. Короче, не ол бір короче ол сорлы тілім байланған ше. Биология мынадай бейнелі мұғалім айтады, Гүлхан мұғалім. В общем, компьютермен тірліктерін жасап берсе істейді ғой, короче. Тупить етіп жатсың ғой. Екеуін тоңған жоқсыңдар ма? Тоңдық? Енді киіне алмайсыңдар. Бірақ жағында екі горячий пацан атқанда қайтадан тонсың. Екеуін не айтасыңдар? Біз егіз қыздармыз деңізші. Айзат. Айзатқа четко қарайды ғой. Айзат. Қарашы жаным. Болып жүрмеймін Айзатпен. Айшамен жүремін. Айша. Не түсірем? Түсіресің. Мектепте ешкім. Мен көшеде менен көшсе, ана. В общем, менен көшіп жатыр ғой, короче, жастайсың. Бізде жатыс. Өздерінде не отыр, че-то? Әңгіме айтыңдар сол. Е, Аружан, че-то өзіне мен бүгін алғашқы күндерім қалай? Пересвет болды ғой. Конечно. Е, короче, екеуіне екі сұрақ қоямын ғой, короче, екеуін жауап бере қойсаңдаршы. Че, готовы, да? Нет. Аружан, алғашқы күндерің қалай өтіп жатыр? Е, дұрыстап қояйын. Е, жабат жабысын. Карантин алдындағы о сорлы. В общем, қалай отыр? Нормально, нормально. Не нормально дейтін бәле. Нормально, бәрі нормально. Не үшін түсіріп жатқан? Ой, жаныма түсіретін ба, короче, ше. Түсіп бердім деймін да, ей. Ауырып отырсың ба не? Білгем сен ауру екенін. Жазылып кет. Құрт берейін деп жатсың ба? Мен сен құрт беретін құртын жейсің. Не істеп жүрмін? Чехол ауыстырғанмын. Сосын телефон ғой. Братандар подарок еткен ғой. Давай, давай. Бірінші үлкендерден. Бірінші кемпірлерден бастайсың. Кемпірлерден. Кемпір шалдардан бастаңдар. Десең. Ааа десең. Ей, ойнап айтамын, алыңдар, алыңдар. Мә, Али әпшеңе берсейші. Ой, құрметті оқушылар, саламатсыздар ма? Короче, үшеу алдым, соны біреу мұғалімге подарок еткен ғой. Мұғалім мәніз құрт жейсіз бе? Это вам подарка. Бар ғой мәніз, второй. Қайдан алдыңыз да? Мен сондай бизнес қой, бизнес. Назира. Жақсы көреді екен мұғалім. Пошлите. Тут моя школа. Вот, короче, өзіміздің кабинетімізге ауысатын болып тұр қой, короче. Біздің кабинетте компьютерлар көп та, короче. Сочный класста, ей, енді мощный класста вообще. Сол мұғалімдер үшін не істейді екен жаңағы кабинетте ше, өздерінің компьютермен жұмыс істерін істейді екен да. Неғып міңгір-міңгір етіп отырмын, спокойно айту керек еді ғой. Ладно. Ну, короче, сейчас покажу мой свой любимый класс. Короче, алгебра бітті. Қалай тағады мынаны? Неге тағып отырмын, короче, мынаны тағып отырмын. Сендерді көрсетейін. Он бір Б. Завучи сидят. Тағамыз ба не? Тағы келіп па? Сосын тағайық та. Түсіріп отырсың ба? В общем, сабақ басталып кетті бізде, туалетке баратынымыз бар. Сабақтан сұрап кеткенсің ғой, Әлішер сабақтан сұрап кеткен. Туалетке барып келеміз. Тиктокта прямойда алыватсың ғой, короче. Молодец, дами бер, бауырлар. Қандай сабақ береді? Тиктокта отыратындар, отставьте свои тиктоки. IT. Кстати, у нас есть роботы. Это робот трак, так. Мой любимый роботы. Вот. Вот. Не любимый, конечно, а еще айтсам. Ну, я не знаю. Да, айтсай, қашан келесің? Болып отыр ма? Видео болып отыр ма? Ұстап тастай ма? Жоқ, өшір, ұстап тастай ма? Иә, құрметті достар, бүгінгі видеомыз ең соңғы кезегіне жетті. Анау бар еді ғой. Анау бар еді ғой. Немене? Алмас есен. Блогер болыпсыңдар ма? Иә, ютуб қой. Неге қатыспайсың? Неге? Блогердің конкурсы. Сенің мобилограф досың. Қарап отырады сенің страницаңа. Жақсы жаңалық қарап. Қай жерге? Ержесін жіберейін бе маған? Саған? Номерін жіберші маған. Блог деген не ол? Өзің болып жатқан нәрселерді түсіресің ғой, короче. Түсіргенде қалай ол? Короче, бір күн түсіресің ғой, по сути, ше. Не, бір күн емес енді. Не болып жатыр, қай жерде не. В общем, түсіресің видео, короче, ше. Сол. Түк сол, жүрген жүріс. Иә, менің құрметті көрермендерім, бүгін біздің Назира мен Аружан TikTok түсіріп жатыр. Міне TikToктары. Ал мен болсам өзімнің блогымды әрі қарай жалғастырып жүрмін. Сіздермен бірге болған әрқашанда шай айтсам. Блог деген примерно осындай болады ғой, иә? Короче, Әлішер сабақтан сұрап алайын деп тұрмын. Білмеймін не үшін сұрап. Саламатсың, Әлішерді бір минут қаламын, Әлішер. Передними жүрсің ба, задними жүрсің ғой? Мыңға барып